Облыс бойынша барлық білім беру мекемелерімен жергілікті емханалармен амбулаторияларда қызылшаға қарсы қосымша егу жасалатын болады. Бүгінгі күнге 860 егу кабинеті толық дайындалып тексеруден өткен. Яғни қызылшаға қарсы қолданылатын вакцинамыз толық тексеруден өтті. Национальный центр экспертизы лекарственных соның берген заключениесіні. Эпидемиолог дәрігер Замира Есенғараева оқу орындарының барлық медицина қызметкерлеріне егу жұмыстарын ұйымдастырып өткізу үшін міндеттелген ережелер мен қойылған талаптардың қатаңдығын жіті түсіндірді. Егу жұмыстарын жүргізу үшін әр мекемеге арнайы дәрігер мен егуге рұқсаты бар медбике және екі тіркеуші қызметкер бөлінеді. Бір ауысымда 60 бала ғана егілуі тиіс деген тәртіп қатаң түрде сақталуы тиіс екені ескертілді. Ең басты талап егу бөлмесіне балаларды топтап кіргізуге қатаң тыйым салынады және егілген бала 30 минут ішінде жеке бөлмеде дәрігердің бақылауында болуы тиіс. Мұнда екпе науқаны ақ халаттылар үшін үлкен дайындықты талап етеді. Қатты қиын болып тұрғаны, ата-аналардың вакцина жасаудан қорқып қалғаны, әрине қарсылық білдірген ата-аналар да бар, адам өлімі болып жатыр деп, тіпті мен салдырмаймын деген ата-аналар да болды басында. Ал бірақ біз осы сес мамандарының жоғарғы білікті мамандарды жинай отырып, үлкен жиналыс құрдық мектебімізде. Содан мен ойлаймын, барлығы түсінді, жақсы барлығы ақпар алды деп ойлаймын. 2015 жылы облыс бойынша 15 пен 19 жас аралығындағы 186 мың жасөспірім қызылшаға қарсы егілуі тиіс болатын. Бірінші кезеңінде 96 мың адамға вакцина салынды. Жыл басынан бері бір жасқа дейінгі және 20-дан асқан 251 адам қызылша ауруымен ауырғаны тіркелген. Ауруын асқындырып алған түркістандық 20 жасар жігіт қайтыс болған. Бұған дейін жаппай қызылшаға қарсы егу 2005 жылы жасалған. Перизат Омарова, Антон Семенов, Канат Ноғайбаев, Нар-Ньюс.